Армысыр құрмет телекөрермендер, эфирде адалдық алаңы хабары. Осы жылы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің бастамасымен Көкшетау қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бірлесіп адалдық, адамшылық бастауы клубы құрылды. Біз бүгін осы төңіректе әңгіме өрбітетін боламыз. Студия қонағы қалалық ақпараттық кітапханалар жүйесінің әдіскері Самал Мақсотова. Қайырлы күн, Самал Естайқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Бірінші шақыртуымызды қабыл алғаныңызға көптен көп алғыс айтамыз. Енді бірінші сұрақ, осы адалдық, адамшылық бастауы клубы қашан құрылды? Бұл клубтың мақсаты, міндеті қандай? Сол соған тоқталып кетсеңіз. Жақсы, рахмет сұрағыңызға, өте орында. Адалдық адамшылық бастау клубы бізде биылғы жылы тамыз айынан басталған болатын. Бұл клубтың мақсаты қоғам аясындағы мәдениетті бастап жұмыс жасап келеді. Қалыптастыру бойынша жұмыс жасау мақсатында атқарылған. Осы уақытқа дейін бірнеше мекелермен, оның ішінде мектеп басшыларымен, қоғам қайраткерлерімен, және де балабақша меңгерушілерімен тек қана қала бойынша емес, облыс бойынша да шығып отырмыз. Барлық аудандар қамтылған дейсіз ғой? Қамтылған. Осы уақытқа дейін 120-ға жуық іс-шаралар жүргізілді. Тамыз айынан бастап. Тамыз айынан бастап адалдық адамшылық бастау клубының жұмысы осындай дәрежеге жетіп отыр қазіргі кезде. Бұл клубтың құрамында кімдер бар сонда? Бұл клубтың құрамында кітапхана шылар, жұмыскерлері және де оқырмандарымыз бар осы клуб мүшелерінде. Көбіне жасайтын кітапхананың кітапханашылары. Қазіргі таңда қанша мүшесі бар сонда? 5-6 мүшесі бар. Ол алдағы уақытта толыға ма, әлде қалай? Алдағы уақытта толығады. Өзіміздің оқырмандармен де жұмыс жасап жатырмыз. О кісілер бізге тығыз байланыста, қазір кезде көмегін көрсетіп жатыр. Алдағы уақытта көбейтіледі. Енді жаңа, бұл осыған байланысты оқырмандармен де жұмыс жасап жатырмыз дедік қой. Жалпы оқырмандардың осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күреске қызығушылықтары қандай қазіргі таңда? Енді біздің басты мақсатымыз жастарды, қазіргі өсіп келе жатқан ұрпақтарды кітап оқуға шақыру ғой. Сондықтан да осы жемқорлық сыбайластыққа бармау үшін, жақсы тәрбие беру үшін ең бірінші сол осы мұғалімдерден, басшыларынан, мектеп басшыларымен жұмысты, жаңа айтып өттім, тығыз байланыстамыз. Сондықтан да осы ұрпақты адалдыққа үйретуіміз біздің мәдениет басқармасы деп айтуға болады, кітапқана ұжымы деп айтуға болады, осы жұмыстарды жалпы жұмысты атқарып келеміз. Енді жалпы мектептермен, балабақшалармен де жұмыс жасап жатырмыз деп айттыңыз ғой жаңа өз сөзіңізде. Жалпы бұл мектептерді қалай таңдайсыздар сіздер? Аудандарды деген сияқты мәселе. Біз бұны айлық жоспар құрып қоямыз. Ең біріншіден жоспар құрамыз. Сол жоспарға сай, сол жоспарға сай жұмыс жасаймыз. Телефон нөмірлерін хабарласамыз. Ол кісілердің қазіргі мектептерді жай қарап жатқан жоқ. Өздерінің бұрыштары бар. Өздер сол адалдық клубымен жұмыс жасауда. Өзінің оқырмандары бар. Өздерінің мүшелері бар. Ол кісілер қуана бізбен өздерінің сұхбаттарын береді. Өздерінің бейнероликтерін беріп жатады. Осында жарияласаңыздар екен деген жұмыстары оларды да атқарылуда. Сондықтан да олармен жақсы қарым-қатынаста жұмыс жасаймыз. Енді тәрбие талбесіктен басталады деген халықтан алғы бар. Осы ретте қазір жастардың барлығы әлеуметтік желілерде көп отырады, ол жасырын емес. Осы ретте әлеуметтік желілер арқылы бір прямой эфир сияқты, тікелей эфир жастармен жұмыс бола ма солай? Әрине болады. Біздің адалдық адамшылық бастауы клубының өзінің инстаграм бетінде парақшасы бар. Осы клубпен жұмыс жасалады. Тікелей эфирде болады. Мысалы, видео баяндамалар жүргіземіз. Осы нелер бойынша тікелей эфирде барлық жұмыстар жүргізіледі парақшасында. Ал әлеуметтік желідегі оқырмандардың пікірі қандай қазіргі? Өте жақсы, өте жақсы осы тәрбиеге, мысалы, бізді ұйытқып отқан осы адалдық клубы ғой, енді адалдық адамшылық бастауы, ол мәдениеттікке, адалдыққа тәрбиелеу мақсатында осы жұмыстар, жастар өте жақсы көзқараспен қарауда. Әрі осы, мен сізге айтып өттейін, осы біз кітапқана жаңа айтып өттім, кітап оқуға тәрбиелеу, насихаттау деп. Осы біздің қалалық ақпаратты кітапқана жүйесі өзінің байланысыз кітап жеткізу жобасы бар.
осы байланыссыз кітап жеткізу жобасы қазір кезде әрбір оқырмандарымызға кітаптарын жеткізіп, осы адалдыққа шақыру мақсатында барлық жұмыстар атқарылып келеді. Бәрекелі. Енді келесі сұрағымыз қазір енді жасырын емес, елдегі қауіпті індет өршіп тұрған тұста сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейтіп жатыр. Барлық салада. Жалпы осы қазіргі жағдайда сыбайлас жемқорлықты күшейту қаншалықты дұрыс? Сол туралы айтып кетсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз. Пандемия кезінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейту өте маңызды болып саналады. Себебі әртүрлі жайттар кездеседі, мысалы, солардың әрқашан алдын алып отыру қажет деп ойлаймыз. Дер кезінде тоқтатпаса, кесірі кейінгі ұрпаққа тиюі мүмкін деп ойлаймын. Сондықтан да осындай не кезінде, қиыншылық кезінде, сол айттырмай, болашақ ұрпаққа жақсы тәрбие кезінде осы жұмыстарды тоқтатпауымыз керек деп ойлаймын. Енді осы тұста сіздердің клубтарыңыз мысалы қазір қалай жұмыс істеп жатыр? Енді қазір ешқайда шығуға мүмкіндік жоқ. Қазір онлайн форматында жұмыс істеп жатырмыз. Онлайн форматында жұмыс істеп жатырмыз. Жаңа айттым ғой, өзіміздің осы адалдық адамшылық бастау атты клубтың өзінің жеке парақшасы бар Инстаграм бетінде. Сол парақша бойынша. Сол парақша бойынша тікелей эфирге шығып отырамыз. Ешқандай қауіп-қатер жоқ ол кезде. Онлайн форматта осылай жұмыс жасап жатырмыз. Қызықты сұрақтар қойылады, сол сұрақтарға жауап өздерінің жұмыстарын таныстырады. Әрбір өзінің мекеме, мысалы, мектеп басшылары арнайы, сол айтып өттім жаңағыда, бұрыштар орналасқан адалдық клубтары. Ал енді тікелей эфирге шыққан кезде спикерлер дейді ғой, кімдер таңдайсыздар жалпы көбінесе? Көбінесе жаңа айтып өттім, болашақ ұрпаққа тәрбие беретін бірінші мектеп қабырғасы ғой. Сондықтан да мектеп қабырғасының басшылары, балабақша меңгерушілері, қоғам қайраткері болсын, көшеде келе жатқан үлкен қарияларымыз, апаларымыз болсын, сұхбат алуларымызға болады. Барлығында осы адалдыққа қалай тәрбиелейді қазіргі кезде ұрпақты, қалай алып келе жатыр, соны түсіндіріп, сұрақ қойып алуымызға болады сұхбатта. Енді кітап оқу жалпы жас ұрпақты адалдыққа, адамгершілікке, бір парасаттылыққа итермелейтін үлкен бір бастама есептейміз. Жалпы қазіргі кезде жастардың осы кітапқа деген білім бұлағына деген көзқарасы қандай? Өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Бұл кітап оқу адамды ең біріншіден тәрбиелейді. Сондықтан да қазіргі жастар өзінің қандай кітап оқу керектігін біледі. Білет қазіргі жастар, қандай кітап оқу, бүгінгі қаланың жастары на келетін болсақ, енді әркімнің көзқарасы әртүрлі ғой. Жастар көбіне өз саласына қатысты, сонымен қатар психологиялық, мотивациялық кітаптарды оқуға тырысады қазіргі кезде. Қазіргі жазушылардың, мысалы, современный дейді ғой, қазіргі жазушылардың психологиялық тұрда кітаптары көбіне оқылады. Сондықтан да кітап оқу емес, қазір жастарымыз жақсы оқиды. Жаңада айтып өттім, біздің байланысы кітап жеткізу жобамыз бар. Сол жобамен жұмыс жасап, ол жастарымыз кітаптарын өздері үзбей алуда. Сонымен қатар, қазір біздің электрондық кітап деген бар, электрондық кітаптармен де оқиды. Яғни, үйінде отырып, сол кітапқа келмей-ақ, үйінде отырып, кез келген кітапты. Кез келген кітапты алып оқиды жастар. Кітап оқу азайтылған жоқ, өз жұмысын атқарып, әрі оқырмандарын өздерінің жоғалтып алған жоқ. Бәрекелді. Енді кітаптардың барлығы цифрлық бағытта көшіп жатқан әрине көңіл қуантады. Екіншіден, жаңа байланыссыз кітап оқу жобасы дедіңіз, иә? Жалпы бұл жоба тек облыс орталығында ғана ма, әлде аудандарда да жүзеге асып жатыр ма бүгінгі таңда? Бұл енді біздің қалалық ақпараттық кітапхана жүйесінің жобасы, нақты жобасы өзінің. Бұл қаладағы. Қаладағы. Бізде 12 филиал бар. 12 филиалда осы байланыссыз кітап жобасымен жұмыс жасап келеді. Сондықтан да бұнда енді ойлаймын, енді ауылды, районды жерлерде де бар шығар деп ойлаймын. Енді біздің қала бойынша осы қамтамасыз етіп отырамыз. Яғни қаладағы 12 кітапхананың толық осы байланыссыз оқырмандарын қамтамасыз етіп отыр кітаппен. Ал келген оқырмандарға осы адалдыққа, бір парасаттылыққа бағыттайтын кітаптар беріп өздеріңіз нұсқайсыздар ма жалпы? Әрине нұсқаймыз. Қазіргі кезде көп ондай кітаптар.
Әрине, нұсқаймыз. Жалпы осындай кітаптарды сұрақ бөлетін оқырмандар бар ма? Бар. Жастарымыз көбіне сұрайды. Психологиялық тұрғыда қазір кітаптар көп. Оның ішінде өзінің ішінде психологиялық тұрғыдан қарағанда ішінде мазмұнын қарасаңыз, өзі тәртіпке, адалдыққа үйрететін маңызы көп үлкен кітаптарымыз жетерлік. Сұрайды жастар. Бәрекелді, рахмет. Самал Исайқызы, бүгін студиямызға келіп, осындай сұрақтарымызға тұшымды жауап беріп, әдемі сырлы сұхбат өткеніңізге көптен-көп алғыс айтамыз. Алдағы уақытта да сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен адалдық алаңы хабарының кезекті шығарылымына берілген уақыт шектеулі. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.